қыздарым күнделікті тамақ жасаған кезде қолданатын азық түліктеріңізді аздап қана өзгертіп осы тамақта жасаңыздар ең алдымен қазанымызға осылай көбіректеп сұйық майымызды құямыз ол жақсылап қызарғаннан кейін үстіне картоптарымызды саламыз осылай бүтіндей жақсылап қуырып алатын боламыз арасында араластырып тұрасыздар жақсылап сарғайғаннан кейін бөлек ыдысқа картоптарымыздың барлығын салып алатын боламыз одан кейін майымызды аздап азайтамыз да турап алған еттерімізді осылайынан жақсылап қуыратын боламыз Қыр, қақпағын жауып қойып міне осындай өзінің суы шығады осының суы тартылғанша жақсылап қуыратын боламыз суы тартылып болғаннан кейін осы етіміз сәл қызару керек одан кейін дәміне қарай тұзымызды одан кейін бұрыштарымызды приправаларымызды салып одан кейін үстіне бір ас қасықтай соя соусын саламыз барлығын жақсылап араластырып қуырып алатын боламыз әбден жақсылап қуырып болғаннан кейін үстіне картоптарымызды саламыз үстіне одан кейін бір кружкадай суымызды құйып оттың астын азайтып 30 40 минутқа бықтырып қоясыздар міне осындай өте барлығы пісіп шығатын болады міндетті түрде жасап көріңіздер м керемет болып шығады